Мысыр астанасында Бейбарс Султан мешіті ашылды. Даңқты билеуші әрі мықты қолбасшының 800 жылдығына орай ұйымдастырылған шараға елімізден сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев бастаған делегация қатысты. Ол өз сөзінде Бейбарс Султанның есімі жаһан тарихына алтын әріппен жазылғанын атап өтті. Сонымен қатар палата спикері екі ел арасындағы ынтымақтастықты нығайтуға зор үлес қосқан үшін Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың жарлығымен Әл-Әзхардың жоғарғы имамы Шейх Ахмет Ат-Тайип бірінші дәрежелі достық орденімен және Мысыр парламенті сенатының төрағасы Абдель Вахеб Абдель Разек екінші дәрежелі достық орденімен марапатталғанын айтты. Бүгінгі шараға қатысушыларға Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың жылы лебізін және көне мешіттің ашылуына байланысты құттықтауын жеткізуге рұқсат етіңіздер. Біздің еліміз осы мерейтойды жоғары деңгейде атап өтуге баса мән беріп отыр. Мерейлі дата аясында 600-ден астам іс-шара ұйымдастырылады, оның бір бөлігі осы Мысыр жерінде өткізіліп жатыр.